Ел Ньюс қазнеттегі ақпараттарға шолу. Күннің басты сана. Құлағы естімейтін адамдар арасында өткен бірінші спартакиадаға осыншама мүгедек жан қатысты. Қазақпарат агенттігінің хабарлауынша жарысқа еліміздің барлық өңірлерінің спортшылары келді. Ең үлкен делегациялар Алматы, Шымкент, Астана мен Жамбыл облысынан. Қатысушылар шағын футбол, еркін күрес, жеңіл атлетика, шахмат, үстел теннисі сынды спорт түрлерінен бағын сынап көрмек. Басым бөлігінде өз өнерін құлағы естімейтін азаматтар көрсетуде. Спартакиада тамыздың 25-28 аралығында Алматыда өтеді. Бұл жарыс 2015 жылы Тайваньдағы жазғы Азия ойындарына дайындық болып саналады. Ұйымдастырушылар елімізде Сурд Олимпиада ойындарын 4 жылда бір өткізуді жоспарлап отыр. Күннің басты жаңалығы. Палата KZ сайтының хабарлауынша Қазақстанда еңбек адамы аты сайыс басталды. Ұлттық кәсіпкерлер палатасы жұмыс істейтін жастар арасында ең дарынды азаматтарды іздеуге кірісті. Байқау білім және ғылым министрлігімен бірге 6 аталым бойынша өтпек. Олар металлургия, тау-химиялық өнеркәсібі, мұнай-газ саласы, көлік құрастыру және көлік жүйесі. Қатысушыларды бағалау кезінде әділ қазылар алқасы әрқайсының кәсіпорын дамуына, еңбек үшін марапаттар мен ынтасын ескереді. Бұл сайыс техника саласындағы мамандар арасында өткізілсе де, қатысушылардың шығармашылық тұстары да маңызға ие болады. Өзін еңбек адамы атағына лайықтымын дейтіндер өтініштерін 10 қыркүйекке дейін жіберуі тиіс. Жеңімпаздар тізімі Ұлттық кәсіпкерлер палатасы мен еңбек ететін жастар қауымдастығының сайтында жарияланады. Видео пост. Астанада жол жүрісі ережелерін бұзатын жаяу жүргіншілерге әдеттегіден тыс шара ұйымдастырылды. Акция жайында бейнежазбаны Астана KZ сайты жариялады. Жол жүру ережелерін бұзғандарға айып салудың орнына өлімге әкеп соқтырған жол көлік апаттарының бейнероликтері көрсетілді. Бұл оқиғалардың себепкерлері жаяу жүргіншілердің өздері болды. Астаналық полицейлердің айтуынша аталмыш тәсіл апаттар санын азайтуға әсерін тигізу керек. Соңғы 7 айда 14 мыңнан астам қала тұрғыны жаяу жүргіншілер өткелінен өту ережесін бұзған азаматтарға тағылған айыппұл көлемі 135 миллион теңгені құрапты. Блогинг. Полина Гагаринаның Қостанай облысындағы Рудный қаласында өткен концертіне 25 мың адам жиналды. Ресейлік жұлдыз қаланың 57 жылдығына орай шақырылды. Бенюс порталы хабарлап отырғандай, мерекелік шараның ұзақтығы 1 сағаттан асты. Полина Гагарина Рудныйға жалғыз емес, бишілер мен музыканттарын ала келді. Олар бұл көріністің қызықты өтуіне әсерін тигізді. Басында көрермендер сахнада сүйікті әртісі өнер көрсетіп жатқанына күмәнданды. Ал бірер уақыт өте келе әншіні жергілікті масалар талауға кірісті. Полина Гагарина осындай кедергілерге қарамастан, концерттің бас аяғына дейін жанды дауыспен ән шырқап, өнерін сүйетін қауымды мәз-мейрам қалдырды. Ел Ньюс. Теледидарды қарап, ғаламторды оқи жүрміз.